ол келгеннен кейін ғана өмірім мағыналы бола бастады. Не үшін, кім үшін өмір сүруім керек екен түсіндім. Сәби кезінде қозғалып, аунай алмайтын. Қазақстаннан әкелген соң дәрігерлерге көрсеттім. Жаклин біраз есейген соң Қазақстанға апарып, оның да ата-анасын іздеп таптыңыз келеді. Шетелдегі қазақ балалары. Шетелдіктер асырап алған қазақстандық жетім балалардың барлығы ертегідей әлемде күн кешпейді. Бұл факт. Бүгін